Бұл кадрлар бұйыл қыста түсірілген. Төтенше жағдай департаменті сол кездегі берген ақпаратына сенсек, газ баллондарын дұрыс тұтынбағаннан осындай апат орналған. Қазіргі мәлімет бойынша дұрыс пайдаланбау салдарынан 2023 жылы 3 өрт туындаған. Одан 5 адам зардап шегіп, 1 адам ажал құшқан. 2024 жылы бізде 4 өрт тіркелді. Бұл газ баллонның дұрыс қолданылмау себебінен зардап шеккен қаза тапқандар жоқ. Төтенше жағдай департаменті ескертеді. Газ баллондарды тексерген кезде үйде от көздерімен тексеруге тыйым салынған. Тек қана судың көпірігі арқылы ғана тексеруге болады. Қостанай облысы табиғи газбен қамтылған. Дегенмен де әлі де газ баллондарын қолданатын тұрғындар мен кәсіпкерлер бар. Бұл саланың мамандары жыл сайын газ баллонын қолданатындардың саны азайып келе жатқан айтады. Соңғы 5 жылдың ішінде 20-25%-ға азайып кетті дейді. Қазір елде кеңестік дәуірде шығарылып, әлі күнге дейін келе жатқан газ баллондары қолданылып келеді. Қазір елде кеңестік дәуірде шығарылып келе жатқан газ баллондарды қолданысты. Оларда толтырмас бұрын төрт нәрсеге назар аударды. Сырты бүтін болуы шарт. Майысқан немесе сыртқы қырының дәнекері кетіп жатқан болса, онда бұл жарамсыз есеп. Кәсіпорын басшысының сөзінше айына 5000-нан 7000-ға дейін газ баллондарын толтырады. Егер 4 критерийге жауап бермесе, онда жарамсыз болып есептеледі. Қазір газ баллондарының сатылымы ашық түрде жүреді. Бағасы 30000-нан басталады. Ал композитті баллондардың құны 70000-ға жуықтайды. Соблюдение элементарных. Расты айтқанда газ баллондары жарылмайды. Оны дұрыс пайдалана білу керек. Яғни газ баллондарының қауіпсіздігі шараларын дұрыс пайдаланған абзал. Оны кейде өнеркәсіп үшін қолданып жатады. Ол дұрыс емес. Кәсіпорынға келетін баллондардың 7-5% жөндеуге жіберіледі. Әзірге бұл еш кедергі келтірмейді екен. Пайыз саны көтерілсе, жетіспеушілікке алаңдауға болады. Кәсіпорындар жаңашылдыққа қашанда дайынбыз деп отыр. На данный момент новые баллоны, они... Қазір біз жаңа баллондарды әлі жөндеуге кіріскен жоқ. Біз жаңа баллондарды әкеліп толтырып көрдік. Олардың құны 50000-нан басталады. Егер тұтынушы бұл сома сатып алған болса, онда толтырып беремін. Ал Қазақстанда газ баллондарын пайдалану мерзімі 10 жылға қысқаруы мүмкін. Мұны төтенше жағдайлар министрлігіне қарасты өнеркәсіптік қауіпсіздік комитеті айтып отыр. Олар алға қарай заңнамаға өзгеріс енгізіліп, Қазақстанда қолданылатын газ баллондарының жарамдылық мерзімін 30 жылдан 20 жылға дейін қысқартпақ ниетте.